Армысыздар, ұлттық арна эфирінде 100 бизнес бастауы бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Ербол Мәндібек. Бүгінгі хабарымызда техникалық қызмет көрсету станциясын ашудың қыр-сырына тоқталамыз. Әрине, кәсіптің дәл өз түрін игеру кез келгеннің қолынан келмейтіні анық. Бағдарлама барысында бизнесті бастаудың алғы шарттарын және ерекшеліктеріне тоқталамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бейресми ақпаратқа жүгінсек, бүгінде тек Астананың өзінде 500,000-ға тарта көлік жүйткіп жүр, бірақ олардың басым бөлігі ескірген. Бүгін бір бөлігі жөнделсе, ертесіне екінші жерден ақаулық табылып жатады. Оның үстіне жол көлік оқиғалары да жиі тіркеліп тұрады. Сондықтан болар, елордада техникалық қызмет көрсету станцияларының жұмысы қызып тұр. Мен өзім кішкентай кезімнен автокөлікке қатты қызықтым. Әкемнің қасында жүріп көп нәрсені үйрендім. Уақыт өте келе автомобильдің ұсақ түйек ақаулықтарын жөндей бастадым. Есейген соң осы сала бойынша Мәскеуде білімімді жетілдірдім. Бизнестегі ең алғашқы қадамым шағын цехтан басталды. Ол жерде жалғыз өзім еңбек еттім. Жылдар бойы тәжірибе жинадым. Бүгінде өзімнің тұрақты тұтынушыларым бар және келісім шарт бойынша көлік жөндейміз. Еркін Мұқановтың қысқаша еңбек жолы осындай. Кішкентайынан көлік мінуді және оны жөндеуге әуестенген жігіттің бүгінде бизнесі өрлеп тұр. Өйткені ол өз ісінің шебері. Көлік жөндеу бизнесін ашу үшін қомақты қаражат қажет емес деп есептейді. Әрине, қалалық жерде техникалық қызмет көрсету станциясын ашу оңайырақ және тиімді. Мысалы, біз күніне ондаған машина қабылдай аламыз. Заманауи құралдарды қолдану арқылы бағалы көліктерге қызмет жасаймыз. Менің ойымша, қалалық жерде шағын цех ашу үшін 1,000,000 теңге жеткілікті. Ал ауылдық аймақтарда одан да аз қаржы жұмсау арқылы кәсіп ашуға болады. Барлығы жергілікті жердегі көлік санына байланысты. Еркін Мұқанов жанындағы ілескен жігіттерді алыс жақын елдерге арнайы оқуға жіберіп жатыр. Солардың бірі Рауан Жұмағұлов, жақында Мәскеуден оралыпты. Мақсаты осы жерде тәжірибе жинау, одан әрі өз бетінше бизнес ашу. Мақсатым енді осын жақсылап үйреніп, кейін өзім бір СТО ашсам деген бір мақсаттарым бар да. Ақша керек. Подъемник алу үшін, кілт саймандар алу үшін. Содан кейін бизнес, әрбір бизнес ашу үшін ол үшін бір не керек, опыт керек. Соны бастықтан үйреніп отырмын қалай екенін. Техникалық қызмет көрсету станциясын ашу үшін әуелі тиянақты бизнес жоспар жасайсыз. Басты шығындардың қатарына құрал жабдық пен жұмысшылардың еңбекақысы енгізіледі. Есеп қисапқа шебер мамандардың айтуынша, бизнес жоспар жасау кезінде жұмсалатын әрбір тиынды назардан тыс қалдырмау керек. Енді бизнес бапкерлердің кеңесіне зер салсақ. Жеңіл автокөлік құралдарына техникалық қызмет көрсетуге қазіргі таңда, егер де біз кішігірім бизнес жоспар жасайтын болатын болсақ, 3,000,000 немесе 4,000,000 көлеміндегі ақша қаражат жұмсап бастауға болады. Жалпы автокөлік құралдарын техникалық қызмет көрсету орталықтарына негізі қажетті құрал жабдықтардың көлемі 3,648,000 теңгені құрап отыр. Жалпы шығындарымыздан көлемі жылына бізде 6,000,000 теңгедей соманы құрып отыр. Сонда біз бір жылғы кірістен 10,560,000 теңгеден 6,000,000 теңгедей шығынымызды алып тастасақ 4,560,000 теңгені құраймыз. Одан біз ары қарай өзіміздің салығымызды алып тастаймыз, яғни салығымыз әрине ол да жаңағы жеңілдетілген декларациямен 3% болады. Соған байланысты бізде жылына таза табысымыз негізінде 7,580,000 теңгені құрып отыр. Техникалық қызмет көрсету станциясын миллиондап қаржы шығындамай-ақ ашуға да болады. Әсіресе ауыл мен аудан орталықтарында. Автомобильдің ақаулығын анықтайтын қабілетің болса, онда өз ауылыңда кәсібіңді жүргізуге мүмкіншілік мол. Жаңа мынау машинаны қарадық. Екі жоғарғы шаруының екеуінде айырбастауға тура келетін. Айырбастау керек, соны ол байқамай жүр. Үйдің маңында мынандай мынау ертеректе пайдаланған немете прицебім. Сол көптен бері тұрған, сосын әрі ойлап, бері ойлап, әй осыны бір іске жаратайын деген ниетпен мынандай қып қаптап, уақытша жалпы сезондарда тұратын күзге дейінгі. Үй қып істеп жатырмын, ол асығыс. Бүгін ертеңге сатуға негені қалған емес. Ақырында іске бос уақытым өтеді. Және де ескі зат ұқсап, зат тоқ болады.
Жаңбырбаев Доспаев уақытында ел басқарған ерлердің бірі. Мамандығы да техникамен тығыз байланысты. Қазір зейнетте. Қол қусырып отырмай, ауласында көп көрім ұстандырып жүр. Мысалы, мына тіркеу шарба әу баста іске алғысыз болыпты. Аз уақыттың ішінде оны жарамды етіп шығарды. Сонымен қатар, ақшамдап ғимарат тұрғызып, көлік жөндеуді де қолға алған. Көпті көрген ағамыздың айтуынша, қазір бизнес бастауға ешқандай кедергі жоқ. Бастысы, жалқаулық пен енжарлықты жеңу керектігін жеткізді. Енді бірден толық бәрін саймасай ғып ашу үшін үлкен қаражат керек. Ал ол бірден бәрін дайынды деп алмай, ақырында бастасаң, өзі адамның өзіне байланысты. Біреуді айтқанымен жұмыс істейді. Біз көбінесе дағданып кеткенбіз, сен былай істе деп айтып бойынша барып жұмыс істеп, содан еңбекақы табуға біз дағдыландық бұрын. А қазір талап олай емес, сені өзің қолың бос, басың бос, еркің бар. Адам баласына зиян тимейтін бір жұмысты ұйымдастырып, күніңді көр. Өзің күніңді көр. Дүниеге шығып келгенде адам күн көрем деп дүниеге келді. Енді ары қарай күн көру керек қой. Біреудің айтқанымен жүру ол құлдық. Жуырда ғана жаппай кәсіпкерлікті дамытуға арналған бірыңғай бизнес бастау бағдарламасы басталды. Оны жүзеге асыруға басаяғы 27 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Осы бағдарлама аясында Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының әрбір аудандық бөлімшесіндегі бизнес бапкерлерден сабақ алуға болады. Тегін. Ол негізінен бизнес идеяны таңдау, нарықты зерттеу, тауарды өндіру мен сату, қаражат көздеріне қол жеткізу сынды ережелердің бәрін қамтиды. Бір топтың ішінде 30-35 адам бар. Оларды бизнес тренер кәсіпкердің сауаттылығын үйретеді. Яғни кәсіпкер негіздерін, кәсіпкер психологиясы, мен айтқандай, салықтық тағы басқа ерекшеліктер. Қандай сіз жеке кәсіпкер немесе шаруа қожалық ретінде тіркелу керексіз ба, тағы басқа. Бұл оқуға қатысқан азаматпен жаттықтырушы қоян-қолтық жұмыс жасап, бірлесіп, бизнес идеяны бизнес жобаға айналдырады. Сонымен қатар бизнесті бастауға қажетті маңызды мәліметтер тізбегін Даму.кз сайтынан да таба аласыз. Бұл жерде назарыңызға негізінен бизнес ашудағы есеп-қисаптың сан алуан түрі ұсынылған. Яғни кететін шығын мен түсетін табыстың аражігін ажыратуды толыққанды түсінесіз. Сонымен қатар Даму қорының тарапынан жасалатын қаржылай қолдау шаралары жөнінде де толыққанды ақпарат берілген. Жалпы қаржылық емес қолдау түрлері көп. Оның ішінде біздің барлық 188 аудан орталығында бізде кәсіпкерлікті қолдау орталықтары бар. Бұл кәсіпкерлік қолдау орталықтарында кез келген кәсіпкер немесе ісін жаңа бастаған азамат 8 түрі бойынша қызмет ала алады. Оның ішінде маркетинг негіздері, құқықтық негіздері, салық есептілік, бухгалтерлік есеп тағы басқа, күнделікті кәсіпкердің жұмысына қатысты кез келген мәлімет, мағлұмат, бір заң түсіндіріп, немесе нақты салық тағы басқа мәселелер бойынша нақты сүйемелдеу көмегі бар. Қазір қаржылай емес қолдау деген ұғым бар. Бұл бағытта ұлттық кәсіпкерлер палатасы ұтымды жұмыс атқаруда. Сіз бизнес ашуға қажетті кеңестер жайлы палата.кз порталынан біле аласыз. Салыққа қатысты сан түрлі сұрақтар, есеп-қисап, құқықтық қайшылықтар, әрі әкімшілік кедергілер жөнінде жөн сілтейтін мамандары да бар. Бүгінгі күні олар әр облыстың орталығы ғана емес, аудан ауылдарына дейін отыр. Бастау бизнес жобасы аясында жұмысын ісін жаңа бастайын деп жатқан азаматтарға біз бір ай бойы оқытамыз кәсіпкерлік негіздерін. Соның ішінде мына 12 модуль бар. Қандай бизнес идея таңдау. Сіз дұрыс айттыңыз, бұл бизнестің негізі бұл өткізу. Яғни тауар ертең сұранысқа ие болу керек. Сол себепті біздің бизнес тренерлер бұған негізгі назар аударады да, сіз мысал үшін бұл ауданда 10 көлік жөндеу станциясы бар деген. Сол сіз 11-ші станция болғыңыз келсе, сізге бизнес тренер сізге кеңес береді. Яғни бұл ауданның рыноктың сиымдылығы бар. Сол себепті бұл сиымдылыққа, мысал үшін 10 станция жарамды болса, сізге ақыл кеңес беріп, басқа бағытта жұмыс жасауға ақыл кеңес береді.
Қазір жеке кәсіпкер ретінде тіркелу тәртібі жеңілдетілген. Ол үшін алысқа ат терлетіп барудың да қажеті шамалы. Егер интернетті игеретін болсаңыз, egov.kz сайтына кіріп, барлық үдеріспен санаулы уақыттың ішінде таныса аласыз. Бұл жерде бизнесті тіркеудің ережесі қарапайым. Әуелі өтініш жазасыз, кейін электрондық цифрлы қолтаңба аласыз және қызмет ақысына арналған кедендік баж салығын төлейсіз. Қажетті куәлік 3 жұмыс күннің ішінде қолыңызға табысталады. Қазір Қазақстанда шағын және орта бизнесті қаржылай және қаржылай емес қолдайтын ұйымдар жеткілікті. Солардың бірі Даму кәсіпкерлікті қолдау қоры акционерлік қоғамы. Енді біз аталған ұйымның өкілі Дана Тәуіпбаева ханыммен сұхбаттасамыз. Дана Асылбекқызы, айтып өтсеңіз, ең әуелі осы даму қорының атқарған жұмыстарына қысқаша тоқталып өтсеңіз. Даму қоры осы 2010 жылдан бері бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасын жүзеге асырып келеді. Осы бағдарлама бастау алғалы бері 10 мыңнан астам Қазақстанның кәсіпкерлері қолдауға ие болды. Яғни субсидиялды және де екінші деңгейлі банктердің алдында несие алу кезінде мүлкі жеткіліксіз болған жағдайда кепілдік алды. Төленген субсидияның мөлшерін айтатын болсақ, бүгінгі таңда 159 миллион теңгені құрап отыр. Екінші деңгейлі банктен кәсіпкер 19%-дан аспайтын несие алады. Яғни, егер кәсіпкердің бизнес жобасы облыс орталықтарында, Астана, Алматы қалаларында болса, несенің жаңағы пайыздық ставкасы 19%-дан аспай, соның 7%-ын даму қоры субсидиялайды. Қалған бөлігін кәсіпкер өзі мойнына алып, ары қарай банк алдында несесін өтеп отырады. Баршамызға белгілі, даму қоры негізінен екінші деңгейлі банктерден несие алған кәсіпкерлердің несиесін субсидиялайды және де несие алу кезінде кепілзаты жетпей тұрған жағдайда қолдау білдіреді. Осы мәселе жөнінде нақтырақ тоқталып өтсеңіз. Көп кәсіпкерлерде туындайды, субсидия дегеніміз не, оны кім алады, қалай алады? Субсидия бұл екінші деңгейлі банктерден алған несиенің 0.5%-ын мемлекет тарапынан банкке өтеп беру. Қайтарымсыз өтеп беру. Бұл мемлекет тарапынан берілетін қолдаудың бір түрі. Екінші түрі, айтып өттім, егер банктің алдында несие алу кезінде кепілдігі жеткіліксіз болып тұрса, кәсібін жаңадан бастаған кәсіпкер үшін даму қоры 85%-ға дейін өзінің тарапынан кепілдік береді банк алдында. Кәсіпкер өзінің тарапынан 15-20%-ға дейін мүлікпен қамтамасыз ету керек. Ал жұмыс жасап тұрған кәсіпкер үшін әрине ол жерде алатын несиенің мөлшері де үлкен болады. 50%-ға дейін біз кепілдік беруге мүмкіншілігіміз бар осы бағдарламаның шеңберінде. Енді даму қорының арнайы аймақтық бағдарламасы бар екені белгілі, осы жөнінде қысқаша айтып берсеңіз. Кез келген азамат кәсіпкерлікпен айналысамын десе, әрине оның алдында туындайды, мен жеке кәсіпкерлік ашам ба, немесе жауапкершілігі шектеулі серіктестік ашам ба деген. Міне осы кезде біздегі отырған жаңа орталықта отырған заң қызметкерінің кеңесін алуға мүмкіншілік бар. Мұнан кейін кәсіпкерлікті ашқаннан кейін бухгалтерлік есеп, салық комитетінің алдында есеп тапсыру деген мәселелер туындап жатады. Барлық кәсіпкер ол мәселені білмей жатады. Бір жерге барып ақша төлеп есебін жүргізіп жатады, ол кәсіпкер үшін шығын. Ал біздің орталыққа келсе, бұл жерде тегін кеңес алады, сонымен қатар есебін қалай тапсыру керек екенін, есепті тегін түрде тапсыруға мүмкіншілік алады. Сонымен қатар маркетингтік сұрақтар бойынша бизнес жоспарды жасау деген жаңа сұрақтар туындап жатады. Банкке барсаңыз, міндетті түрде бизнеске несие сұрасаңыз, соның құжаттарының тізімінің бірінде бизнес жоспарыңызды әкеліңіз дейді. Міне осы бизнес жоспарды жасау әркімнің қолынан келе бермейді ғой. Идеясы ойында бар, бірақ оны қағаз жүзінде түсіру әрине маманға жүгіну керек. Осы жерде маркетингтік сұрақтар бойынша біздің орталықтан кеңес алуға және бизнес жоспарын жасауға тегін түрде кеңес алады. Техникалық қызмет көрсету станциясын ашу 100 бизнес бастауының бір түрі ғана және оны игеру соншалықты күрделі емес екеніне көз жеткіздік. Жалпы кез келген кәсіпті игеруге ең бастысы қаражат емес, білім мен қабілет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.